Иә, Ақтөбеде қол астындағы мұғалімді ұрды деген мектеп директорының басы дауға қалды. Мектепке келген 3 жылдан бері директордың тарапынан қорлық көріп келем деген жас маман мектеп басшысының бұған дейін де өзіне бірнеше рет қол көтергенін айтады. Директордың да айтары бар. Сөзінше бар ғана жұмысқа күнде кешігіп келетін жас маманның өзінде тәртіпке шақырғаным болмаса қол көтерген емеспін деп отыр. Десе де қазір директордың үстінен қызметтік тексеріс басталды. 3 жылдан бері мектеп директорының әрекетіне төзіп келдім деген жас мұғалім шыдамның таусылғанын айтады. Сөзінше өзі қызмет ететін мектептің директоры арнамысына тиетін сөздер айтып, бірнеше рет қол көтерген. Ал бүгінгі соңғы жағдай жазғы лагерьге шыға алмаймын деуден басталыпты. Әдемі Бауыржан қызы қазір директордың үстінен құқық қорғау органдарына арызданып жатқанын айтады. Ішке кірген бойда үстіме атылып, үстін бәрін ұрып, бұрып, кабинеттен шығарғысы келіп, итеріп, қолынан телефонды тартып алғысы келіп. Вот шапалақпен қалай ұрады адам үстінен да итеру үшін ұрады кәдімгідей, вот сондай қылып ұрды. Жай бұндай жағдай бірінші рет болып жатқан жоқ. Алайда мектеп директоры жас мұғалімнің өзіне таққан айыптарымен келіспейді. Сөзінше ағылшын пәнінен сабақ беретін мұғалім жұмысқа кешігіп келеді, берген тапсырманы орындамайды. Жұмыс жасаған 3 жылдың ішінде үстінен бірнеше рет хаттама толтырылып, ескертулер де жасалды дейді. Лагерьді 3 күн ашасыңдар, дайындап кетіңдер кабинеттеріңді, планыңды бекітіп ал деп едім. Суббота жұмыс күні емес, мен келмеймін дейді. Жарайды. Понедельник планы қайда? Жоқ. Енді бірдеңе айтайын десең, ымыраға келмейді, үлкен деп сыйламайды, басшы деп тыңдамайды. Енді менде шара қалмады, менде де баласы бүгін кәдімгідей сотыңды сөндіріп шығаруға тура келді. Бірақ қол жұмсау, е болмаса бір әдет қолдан, ол менің тарапымнан болған жоқ. Директор мен жас мұғалімнің арасындағы дауды шешуге қалалық білім бөлімі басшысының өзі араласыпты. Сөзінше қазір жағдайға қатысты комиссия құрылып, қызметтік тексеріс басталды. Егер мектеп директорының жас мұғалімді ұрғаны расталса, жұмыстан кетеді. Егер мектеп директорының тарапынан бұл адамды ұру фактісі анықталатын болса, мектеп директоріне тиісінше шара қолданатын боламыз. Сонымен қатар бұл жерде бұл жағдай неден туындады? Бұрыннан осы жағдай болып келе жатыр ма? Әлде бірінші рет болып келе жатыр ма? Бұны да анықтайтын боламыз. Қазір менің рұқсатымсыз видеоға түсіріп, оны әлеуметтік желіге таратты деген мектеп директоры қол астындағы жас ұстаздың үстінен полицияға шағымданамын деп отыр. Ал екеуінің қайсысы жұмыстан кететінін тексерісті бүгін бастаған комиссия шешетін болады. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы.